Сәлем, достар! Менің арнама қош келдіңіздер! Мен бүгін сіздерге иә немесе жоқ деп жауап беретін қызықты әрі күлкілі сұрақтарды дайындадым. Ең бірінші менің каналыма тіркеліп өтсеңіз, лайк басып кетуді ұмытпаңыз. Ал олай болса, бастаймыз. Өз қолыңда ұстап тұрған телефоныңды іздеп таппай қалған кезің болды ма? Иә немесе жоқ? Контактіден шатасып, басқа адамға звондаған кезің болды ма? Иә, жоқ? Үйден шығарда есікті кілттеп, кейін кілттедім бе, жоқ па, ұмытып қалып ойланған кезің болды ма? Иә, жоқ? Қарапайым есепті калькулятормен шығарған кезің болды ма? Иә немесе жоқ? Нәскиіңді теріс киіп алған кезің болды ма? Иә, жоқ? Түнде тикток қарап ұйықтап қалған кездерің болды ма? Иә, жоқ? Сен қонаққа барғанда нәскиің жыртылып қалғанын көріп, ұялып қалған кездерің болды ма? Иә, жоқ? Сен бос стаканда су бар деп ойлап, ішкен кезің болды ма? Иә, жоқ? Сен тек 15 минут ұйықтаймын деп, 2 сағат ұйықтап қалған кезің болды ма? Иә, жоқ? Сен күнде ертеңнен бастап диета ұстаймын деп, ертесіне ұмытып кеткен кезің болды ма? Иә немесе жоқ? Сен біреудің тамағын өзімдікі деп жеп қойып па едің? Иә, жоқ? Сен көрген түсіңді ары қарай жалғастыру үшін қайтадан ұйықтағансың ба? Иә, жоқ? Бұрын киген киіміңнің қалтасынан ақша тауып алғансың ба? Иә, жоқ? Сұрақтар сіздерге ұнап жатса, менің каналыма міндетті түрде тіркеліп қойыңыз, өйткені менің каналымды көретін 70% көрермендер маған тіркелмей көреді екен. Сол үшін маған тіркелгеніңізді сұраймын. Менің каналыма тіркелгенсіз бе? Иә немесе жоқ? Шынайы жауап беріңіз. Егер тіркелмеген болсаңыз, менің каналыма тіркеліп өтіңіз. Сізге логикалық көптеген танымдық тапсырмаларды жүктейтін боламын. Рахмет.